Абайдың 38-ші қара сөзі. Ей жүрегімнің қуаты, перзентлерім, сіздерге адам ұғылымының мінездемелері туралы біраз сөз жазып ядкар қалдырайын. Ықыласпенен оқып алыңыздар. Оның үшін махаббаттың төлеуі махаббат. Әуелі адамның адамдығы ақыл, ғылым деген нәрселерменен мұның табылмақтығына себептер әуелі хуас сәлим һәм тән сұлулық. Бұлар туысынан болады. Қалмыз өзгелерінің бәрі жақсы ата, жақсы ана, жақсы құрбы, жақсы ұстаздан болады. Талап ұғым махаббаттан шығады. Ғылым білімге махаббаттандырмақтық әлгі айтылған үшеуінен болады. Ғылым білімді әуелі бастан бала өзі ізденіп таппайды. Басында зорлықпенен яки алдауменен үйір қылу керек. Үйрене келе өзі іздегендей болғанша. Қашан бір балаға ғылым білімді махаббатпен көксерлік болса, сонда ғана оның аты адам болады. Сонан соң ғана Алла тағаланы танымақтық, өзін танымақтық, дүниені танымақтық, өзге адамдығын бұзбай ғана айырмақлық секілді ғылым білімді үйренсе, білер деп үміт қылмаққа болады. Болмаса жоқ, ең болмаса шала. Оның үшін көбінесе балаларды жасында ата-аналары қиянатшылдыққа салындырып алады. Соңында моллаға берген болады. Ол балалары өздері барған болады. Ешбір бәхра болмайды. Ол қиянатшыл балалары талапқа да, ғылымға да, ұстазға да, хатта иман ихтиқатқа да қиындықпенен болады. Бұл қиянатшылдар жарым адам, жарым молла, жарым мұсылман. Олардың адамдығының кәмілет таппағы қиынның қиыны. Себебі Алла тағала езгі ақиқат, растықтың жолы. Қиянат хақиқат пен растықтың дұшпаны. Дұшпаны арқылы шақырылған дос келе ме? Көңілде өзге махаббат тұрғанда халықты таппайды. Адамның ғылымы, білімі хақиқатқа, растыққа құмар болып, әр нәрсенің түбін хикметтен білмек, ынтымақтықпен табылады. Ол Алланың ғылымы емес. Хамманы білетұғын ғылымға ынтықтықтың өзі де адамға өзіндік ғылым береді. Оның үшін ол Алланың өзіне ғашықтық. Ғылым Алланың бір сипаты, ол хақиқат. Оған ғашықтықтың өзі де халық һәм адамдық дүр. Болмаса мал таппақ, мақтан таппақ, ғазизат құрмет таппақ секілді нәрселердің махаббатпенен ғылым білімнің хақиқаты табылмайды. Мал, мақтан, ғизаят, құрмет адамды өзі іздеп тапса, адамдықты бұзбайды, һәм көрік болады. Егер де адам өзі оларға табынып іздесе, тапса да, таппаса да адамдығы жоғалады. Енді хақиқат сүйіп, шынды білмек құмарың бар болса, адамдыққа лайықты ықыласты құлағыңды қой. Әуелі дін исламның жолындағы пенделер иманның хақиқаты не сөз екенін білсін. Иман дегеніміз бір ғана инамақтық емес. Сен Алла тағаланың бірлігіне вә Құранның оның сөзі екендігіне вә пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уәссәләм оның тарапынан елші екендігіне инандың, және бітті. Сен Алла тағала үшін иман келтірмейсің, я өзің үшін иман келтірмейсің. Сен иман келтірмесең де Алла тағала келер ешбір кемшілігі жоқ еді. Өзің үшін иман келтірсең, жә инандың. Ол инанмақтығың құр ғана инанмақтықпен қалса, саған пайда бермейді. Оның үшін сен өзің инанмақтығыңнан пайда ала алмадың. Пайдаланамын десең, пайда береді. Кәміл иман болады. Пайданы қалай алуды білмек керек. Сіз әмәнту биллахи камма хуа би әсмихи уасифатихи дейсіз. Ол есім Аллалар һәммә ол Алла тағаланың фиғыл ғазимелерінің аты. Олардың мағынасын біл. Һәм сегіз сифат затиялары не деген сөз? Кәміл үйрен. Өзіңді оның құлы болып, өзіңді муслим ат қойып, тәслим болғаныңа рас боласың да, өз пиғылыңды соған өз хәліңше ұқсатуды шарт қыл. Алла тағала ұқсай алам ба деп, надандықпенен ол сөзден жиіркенбе. Ұқсамақ дәл бірдейлік дауғасыменен емес, соның соңында болмақ.
Оның үшін Алла тағаланың сипаттары хаят, ғылым, құдірет, басар, сәмғи, ирада, кәләм, тәкин. Бұл 8-нен Алла тағаладағыдай кәмілет, ғазамат, бірлән болмаса да, пендесінде әрбірінен өз халінше бар қылып жаратыпты. Біз өзіміздің бойымыздағы 8 зәрі аттас сипатымызды ол Алла тағаланың 8 ұлық сипатынан бас бұрғызып, өзге жолға салмақпыз. Біздің атымыз муслим бола ма? Болмаса керек. Ол 8 сипатымызды һәм ол аттары бірлән ағламаланған финғыл құдаға фиғылымызды ертпек неменемен табылады. Қалайша табылады? Оны білмек керек. Ол Алла тағаланың заты ешбір сипатқа мұқтаж емес. Біздің ақылымыз мұқтаж. Жоғары жазылмыш сипаттар бірлән тағрифил танымаққа керек. Егер ол сипаттар бірлән тағрифаламасақ, бізге мағрифаттула қиын болады. Біз Алла тағаланы өзінің білінгені қадір ғана білеміз. Болмаса түгел білмекке мүмкін емес. Затты түгел хикметіне ешбір хакім ақыл ерістіре алмады. Алла тағала өлшеусіз. Біздің ақылымыз өлшеулі. Өлшеулі мен өлшеусізді білуге болмайды. Біз Алла тағала бір дейміз, бар дейміз. Ол бір демеклік те ақылымызға ұғымның бір тиянаға үшін айтылған сөз. Болмаса ол бір демеклік те Алла тағалаға лайықты келмейді. Оның үшін мүмкіндіктің ішінде не нәрсенің ужды бар болса, ол бірліктен құтылмайды. Әрбір хадиске айтылатындығын бір қадімге тағриф болмайды. Ол бір деген сөз ғылымның ішінде ғылым, Алла тағаланың ішінде Құдай табарака ва тағала кітаптары 8 субутия сипаттары бірлән вә 99 әсмин хусналар бірлән білдірген. Бұлардың һәммәсі Алла тағаланың затия субутия вә фиғли сипаттарыдыр. Мен мұнда сіздерге 4-ін білдіремін. Оның 2-і ғылым, құдірет, 8 сипатынан қалған 6-ы бұларға шарх. Ол 6-ының бірі хаят, яғни тірлік. Алланы бар дедік, бір дедік, ғылым, құдірет сипаты бірлән сипаттадық. Бұл бірлік, барлық ғылым, құдірет болырлық нәрсеме. Әлбетте ғылым құдіреті бар болды. Хаяты мұғалім, бірі ирида, яғни қаламақ. Ғылым бар болса, қаламақ та бар. Ол еш нәрсеге харекет бермейді. Хаммаға харекет беретіндігін өзі. Ол ирида ғылымының бір сипаты кәләм, яғни сөйлеуші деген сөз. Харіпсіз, даусыз болмаушы ма еді. Алланың өзі кәріпсіз, даусыз. Енді олай болса, айтқандай қылып білдіретіндігін құдіреті және басар, сәмғи, яғни көруші, естуші деген. Алла тағаланың көрмегі, естімегі біз секілді көзбенен, құлақпенен емес, көргендей, естігендей білетіндігін ғылымның бір сипаты. Бірі тәкуин, яғни барлыққа келтіруші деген сөз. Егер барлыққа келтірмегі бір сөз алдында сипат болса, Алла тағаланың сипаты өзіндей қадам, һәм әзәли һәм әдеби болады да, һәм мәшия барлыққа келтіруден босанбаса, бір сипаты бір сипатынан үлкен я кіші болуға жарамайды. Олай болғанда ғылым, құдірет сипаттары секілді босанбай һәм рахуат жаратуға болады. Бір ықтиярсыздық шығады. Ол ықтиярсыздық Алла тағалаға лайық емес. Оның барлық келтірмегі құдіретіне ғана бір шарх. Бұл ғылым құдіретіне ешбір нихоятсыз ғылымында фағлат құдіретінде епсіздік және нашарлық жоқ. Саниған сұңғатына қарап білерсіз. Бұл көзге көрілген, көңілге сезілген ғылымды қандай хикметпенен жарастырып, қандай құдіретпенен орналастырған ешбір адам баласының ақылы жетпейді. Бірақ пендесінде ақыл хүкімші, қайрат, қуат, қызмет қылушы еді. Соған қарап ойланасың. Алла тағаланың сипатында солай болмақ тиіс. Бірақ әуелде айтқанымыз ғылым, құдірет біздің ұғымымызға ғана екі хисап болса, бірақ ғылымда құдірет
болуы тиіс. Олай болмаса сипаттар өз орталығында бәрі табиғи, бірі матубғи болады ғой. Бұл болса тариф раббаға жараспайды. 8 сипат қылып және ол сипаттар ләғиру уәли хуа болып бұлай айтуда, бұлардың бір өз алдында жамағат яки жамағат шығып кетеді. Бұл болса келіспейді. Егерде сипаттарды әр бірін басқа дегенде көп нәрседен жиылып, интифақтықпен құдай болған болады. Бұлай деу батыл бір ғана құдірет пендеде болған қуат. Құдірет ғылым ақылда басқа болатындығын, Алла тағалада болған құдірет, ғылым һәм рахмет. Ол рахмет сипаты 8 сипаттың ішінде жазылмаса да Алла тағаланың рахым, рахман, ғафур, уадуд, ғафиз, сәттар, разық, нафиқ, уахил, лафит деген есімдерінде бинахи бір ұлақ сипатынан хасипаттауға жарайды. Бұл сөзіме нақлия дәлелім жоғарыдағы жазылған Алла тағаланың есімдері. Ғақлия дәлелім Құдайға тағала бұл ғаламды ақыл жетпейтін келісіммен жаратқан. Онан басқа бірінен бір пайда алатындығын қылып жаратыпты. Жансыз жаратылыстардан пайда алатындығын жан иесі хайуандарды жаратыпты. Жанды хайуандардан пайдаланатын ақылды инсанды жаратыпты. Хайуандарды асырайтын, жансыздарды еті ауырмайтын қылып, жан иесі хайуандарды ақыл иесі адам баласы асырайтын қылып, һәм олардан машқарда сұрау бермейтін қылып, бұлардың һәммәсін пайда аларлық ақыл иесі қылып жаратқан. Адам баласынан машқарда сұрау алатын қылып жаратқанда, һәм ғадалат һәм махаббат бар. Адам баласын құс, құрт, өзге жан хайуандар секілді тамақты өз басымен алғызбай, ыңғайлы екі қолды басқа қызмет еттіріп, аузына қолы ас бергенде не ішіп, не жегенін білмей қалмасын деп, иісін алып ләззаттанғандай қылып, ауыз үстіне мұрнын қойып, оның үстіне тазалығын байқарлық екі көз беріп, ол көздерге нәзіктіктен, зарардан қорғап тұрарлық қабақ беріп, ол қабақтарды ашып жауып тұрғанда қажалмасын деп кірпік жасап, маңдай тері тура көзге ақпасын деп қаға беруге қас беріп, оның жүзіне көрік қылып, бірінің қолынан келместей істі көптесіп бітірмекке, біреуі ойын, біреуіне ұқтырарлық тіліне сөз беріп жаратпақтығы махаббат емес пе? Кім өзіңе махаббат қылса, сен де оған махаббат қылмағың қарыз емес пе? Ақыл көзімен қара, күн қыздырып теңізден бұлт шығарады екен. Ол бұлттардан жаңбыр жауып, жер жүзіне неше түрлі дәндерді өсіріп, жемістерді өндіріп, көзге көрік, көңілге рахат, гүл бәйшешектерді, ағаш жапырақтарды, қант қамыстарын өндіріп, неше түрлі нәбаттарды өсіріп, хайуандарды сақтап, бұлақтар ағызып, өзен болып, өзендер ағып, дария болып, хайуандарға, құсқа, малға сусын, балықтарға орын болып жатыр екен. Жер мақтасын, кендерін, жемісін, кенін, гүлдер гүлін, құстар жүнін, етін, жұмыртқасын, хайуандар сүтін, күшін, көркін, терісін, сулар балығын, балықтар икрасын, хатта ара балын, балауызын, құрт жібін, һәммәсі адам баласының пайдасына жасалып, ешбірінде бұл менікі дерлік нәрсе жоқ. Бәрі адам баласына таусылмас азық. Миллион хикмет бірлән жасалған машина, фабрика адам баласының рахаты пайдасы үшін жасалса, бұл жасаушы махаббат бірлән адам баласын сүйгендік емес пе? Кім сені сүйсе, оны сүймектік қарыз емес пе? Адам баласы қанағатсыздықпенен бұл хайуандардың тұқымын құртып, алдыңғылар артқыларға жәбір қылмасын деп, малды адам баласының өзінің қызғанышына қорғалтып, өзге хайуандарды бірін ұшқыр қанатына, бірін күшті қуатына, бірін жүйрік аяғына сүйентіп, бірін биік жартасқа, бірін терең тұңғиыққа,
қалың орманға қорғалтып, һәм әрбірін өсіп өнбекке құмар қылып, жас күнінде кішкене уақытында шафқат сәхәрменен бастарын байлап, қамқор қылмақ қоймақтығы адам баласының өсіп өніп теңдік алсын емес, бәлкім адам баласының үзілмес нәсіліне таусылмас азық болсын дегендік. Жә, бұл хикметтің һәммәсі һәм мархабат, һәм ғадалат захир тұр екен. Біз ортамызда бұл мархабат ғадалатты иманның шартынан хисап қылмаймыз. Оның үшін муслим баласына Алла тағала тәслим болып, оның жолына болмақ едік. Болғанымыз қайсы? Бұл 2 ай мен күннің артық мұғлым тұрған жоқ па? Фиғылық Құданың ешбірінде қарар қылмаймыз. Өзгелерде болған жек көрмейміз. Өзіміз тұтпаймыз. Бұл қиянатшылдық емес пе? Қиянатшылдыққа бір қарар тұрған адам я мұсылман емес, ең болмаса шала мұсылман. Алла табараку ва тағаланың пенделеріне салған жолы қайсы? Оны көбі білмейді. Шариф хадистерінде, аяттарында қарасаң, ғафламас салих залықтарының зиді болар. Олай болғанда ғадалат, рафхат болуы кімде кімнің әділеттігі жоқ болса, оның хаясы жоқ, кімнің ұяты жоқ болса, оның иманы жоқ деген. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның хадис шәрифінде мәнлә хаяун лаху деген дәлел тұр. Енді белгілі иман құр иманшылықпен болмайды. Ғадалат ва рафхат бірлән болады. Ғамалу салих ғадалатты ва мархаматты болмақ. Күллі тән бірлән қылған құлшылықтарының ешбір ғадалатты, мархаматты бермейді. Көзің күнде көреді. Намаз оқушы, ораза тұтушылардың не халатта екендіктерін оған дәлел керек емес. Бәлки ғадалат бір ізгіліктің анасыдыр. Ынсап, ұят бұл ғадалаттен шығады. Оның үшін ғадалатты адамның көңіліне келеді. Мен өз көңілімде халық менімен сондай мұндай қылықтарыменен мұғмәлә қылса екен деп ойлап тұрып, өзім ол халықтарыменен мұғмәлә қылмағандығым жарамайды ғой деп, сол ез әділетте және нысапта емес. Ол һәммә жақсылықтың басы емес пе? Жә, олай халық пенен солай ойлаған кісі халқыны шүкірді неге ойламайды? Сахиб, неғметке шүкірлігің жоқ болса, әдепсіздік пен күнәһар болмайсың ба? Екінші, бұл жолдағылар қор болып, дүниеде жоқ болып кету қаупі бар. Кәпірлерге жем болып кетуі де қайсы бір сабырсызы жолынан тайып, сабыры мен бір қарар тұрман дегені болып кетселер де керек. Егерде бұл жол жарам жартыларына ғана айтылған болса, жарым жарты рас дүние бола ма? Рас болса, бірдей рас болсын. Алалаған рас бола ма? Ғадалет бола ма? Олай болғанда ол жұртта ғұмыр жоқ болса керек. Ғұмыр өзі хақиқат. Қай жерде ғұмыр жоқ болса, онда кәмәлет жоқ. Бірақ әулиелердің де бәрі бірдей тәркі дүние емес еді. Ғашаран мүбәшшәрадан Хазрет Ғосман, Ғабдурахман, Ғафу, Сағид, Әбудақс үшеуі де үлкен байлар еді. Бұл тәркі дүниелік, дүние ләззатына алданып, иждихатым шала қалады деп бойына сенбегендік. Дүниеліктен қауымның көңілін суытпақ үшін ренжуге сабыр етіп, өзін фида қылып, мен жаныммен ұрыс қылғанда, халық ең болмаса нәпсісімен ұрыс қылып, хауастан әрбір арзу нәпсіден суынып, ғадалат, мархабат, махабатына бір қарар болар ма екен деген үмітпенен болса керек. Олай болғанда о да жұртқа қылған артық махабаттан хисап. Бірақ бұл жол бек шетін, бек нәзік жол. Бұл жолда риясыз, жеңілдіксіз бір қарар тұрып іздеген ғана кісі істің кәмәлетіне жетпек. Бұл заманда надир бұған ғылымының да зоры, садиқ қайраттың да зоры, махаббаттың халаққаны да, уа халықтың ғаламағы да бек зоры ағылмақ керек. Бұлардың жиылмағы қиынның қиыны, бәлки фитнә болар. Басына бір сөзіне өзгешелік бермек адам ұлын бір бұзатын іс. Әрбір наданның бір кірдік деп жүргені біз бұзылдық дегендігімен бір болады. Хақым ғалым асыл да бір сөз, бірақ
басқалар дүр. Дүниеде ғылым захри бар. Олар айтылмаштарды, жазылмаштар оны нақлия деп те атайды. Бұл нақлияға жүйріктер ғылым атанады. Құдай тәбәрәка уа тағала ешбір нәрсені себепсіз жаратпаған. Мұны зерлеп, тафакару вә фи әллә илляхи деген хадиске бинән бұл сұнғати құдадан зерлеп, құмар болып, ғибратталанушыларға тыю жоқ. Бәлки сұнғатынан себебін білмекке құмарлықтан санғи ғашықтық шығады. Құдай тәбәрәктің затына пендесінің ақылы жетпесе, дәл сондай ғашықтық пен демек те орынсыз. Ғашық халық бірлән, мағлұқ ортасы мүнсәбитсіз. Алла тағаланың пендесін махаббат уа мархабат бірлән жаратқан біліп, махаббатына махаббатпен ғана елжіремектік құдаға ғашық болған дейсіз. Олай болғанда хикмет дұғаға пенде өз ақылы жетерлік қадірін ғана білсем деген әрбір істің себебін зерттеушілерге хикмет ат қойды. Бұлар хақ бірлән аталады. Айырмаққа себептерін білмекке тырысқандары менен хаммасы адам баласының пайдасы үшін ойын күлкі түгел дүниедегі бүкіл ләззат бұларға екінші мәртабады қылып бір ғана хатты таппақ, әрбір нәрсенің себебін таппақпен ләззаттанады. Адаспай тура іздеген хакімдер болмаса, дүние ойран болар еді. Фиғыл пәнденің қызығы осы, жақсы хакімдер әр нәрсе дүниеде бұлардың истихражы бірлән рауаж табады. Бұлардың ісінің көбі дүние ісі. Ләкин осы хакімдердің жасаған, таратқан істері ақыретте егіндік болатын дүние сол. Әрбір ғылым хакім емес, әрбір хакім ғылым. Ғалымдардың нақлиясы бірлән мұсылман иман тақлия кәсіп қылады. Хакімдердің тақлияты бірлән жетсе, иман яқини болады. Бұл хакімдердің мұрат мұсылман хакімдері, болмаса ғайри діннің хакімдері. Бұлардың көбі иманның 7 шартын бір Алланы танмақтық, ғайри яғни алтауына кімі күмәнді, кімі мүнкір болып тақиқлай алмағандар. Егер бұлар дін ұстазымыз емес болса да, дінде басшымыз Құдайдың елшісі пайғамбарымыздың хадис шәрифі хайру нас мән инфағу нас деген бұл хакімдер ұйқы, тыныштық, әуес қызықтың бәрін қойып, адам баласына пайдалы іс шығармақылығына, яғни электрияны тауып, аспаннан жайды бұрып алып, дүниенің бір шетін қазір жауып алып тұрып, от пен суға қайласын тауып, 1000 адам қыла алмастай қызметтер істетіп қойып тұрғандығы. Уақсусан адам баласының ақыл пікірін ұстартып, хақ пен батылдықты, айырмақтықты үйреткендігі баршасы нәфихлық болған соң, біздің оларға міндет керлігімізге дау жоқ. Бұл заманның молдалары хакім атына дұшпан болады. Бұлар білімсіздік, бәлки бұзық пиғыл. Олардың шәкірттерінің көбі біраз араб, парсы тіл үйренсе, бірлі жарым болымсыз сөз бақас үйренсе, соған мәз болып, өзіне өзгешелік беремін деп, әуре болып жұртқа пайдасы тимек түгел түрлі залалдар хасил қылады. Хайхой менен, мақтан менен қауымды адастырып бітіреді. Бұлардың көбі әншейін рас сөзге ор қазып, тор жасамақ не деген нысап құр өзімшілдік һәм әр өзімшілдік адам баласын бұзатын пиғыл. Растың бір аты хақ, хақтың бір аты Алла. Бұған қарсыласқанша мұны ұғып, ғадалатпенен тәптештеуге керек. Мұндай фиғылдардан күпір қаупі де бар. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уә сәлем ақыр заманда 1 жылдық 1 күн болады. Дегенде сахабалары 1 жылдық 1 күнде намаз нешеу болар деп сұрағанда, оның патуасын сол заманның ғалымдары білер деген сөзінен ғайбратталанып қарасаң, замана өзгеруімен қағидалар өзгермегендігін білдіргені мағлұм болады.
Бұл күндегі ескі медреселер ғұрпында болып, құр заманға пайдасы жоқ болады. Соған қарай Ғусманияда мектеп Харбия, мектеп Рашудияларға салынып жаңа низамға айналған. Мұндағылар ұзақ жылдар өмір өткізіп, ғалымды пайдасыз, ұзақ басқара бірлән күнін өткізіп, мағишат дүниеде надан бір ессіз адам болып шығады да, ешбір харекетке лайықты жоқ болған соң, адам аулауға, адам алдауға салынады. Көбінесе мұндай ессіздердің насихаты да тәсирсіз болады. Дүниенің мақфурлығы бір түрлі ақылға нұр беріп тұратын нәрсе. Жоқшылықтың адамды хайуандандырып жіберетіні де болады. Бәлкі дүниенің ғылымын білмей қалмақтық бір үлкен зарарлы надандық. Ол Құранда сөгілген. Дүниеде кімде-кім өзіне өзгешелік бермек қасады. Бірлән малға махаббаттан аударған дүние болмаса, ихсанда қолым қысқа болмасын деп, һәм өзім біреуге тамғылы болмайын деп, малға махаббатын аудармай ізгілікке бола халал кәсіп бірлән тапқан дүние емес. Біз ғылымды сатып мал іздемек емеспіз. Мал бірлән ғылым кәсіп қылмақпыз. Өнер өзі де мал, өнерді үйренбек өзі де ихсан. Бірақ ол өнер ғаділеттен шықпасын, шарғыға муафиқ болсын. Адамға хәлінше ихсанды болмақ қарыз іс. Бірақ өзгелердің ихсанына сүйенбек дұрыс емес. Молалар тура тұрсын, пұсусын. Бұл заманның ишандарына бек сақ болыңдар. Олар фитнә ғылым. Бұлардан залалдан басқа еш нәрсе шықпайды. Өздері өкім шариғатты таза білмейді. Көбі надан болады. Онан асып өзін өзі әхіл тарихат біліп және біреуді жеткізбек дағуасын қылады. Бұл іс олардың сыбағасы емес. Бұлардың жеткізбегі мақұл. Бұлар адам аздырушылар, хатты дінге де залалды. Бұлардың сүйенгені надандар, сөйлегені жалған, дәлелдері таспығы менен шалмалары, онан басқа еш нәрсе жоқ. Енді білдіңіздер, ей перзентлерім, Құдай тағаланың жолы деген ол Алла тағаланың өзіндей ниһаятсыз болады. Оның ниһаятына ешкім жетпейді. Бірақ ол жолға жүруді өзіне шарт қылып кім қадам басты. Ол таза мұсылман, толық адам делінеді. Дүниеде түпкі мақсаттың өз пайдаң болса, өзің ниһаятлысың. Ол жол Құдайдың жолы емес. Ғаламнан жиылсын, маған құйылсын, отырған орныма ағып келе берсін деген ол не деген нысап, не түрлі болса да, я дүниенің, я ақылыңның, я малыңның ғадалет, шапағат секілді біреулерге жақсылық тигізбек мақсатың болса, ол жол Құданың жолы. Ол ниһаятсыз жол. Ол ниһаятсыз жолға аяғыңды берік бастың. Ниһаятсыз Құдаға тығырып, хасил болып хас езуге құлдарыңнан болмақ үміт бар. Өзге жолда не үміт бар? Кейбіреулердің бар өнері мақсаты киімін түзетіп, жүріс-тұрысын түзетпек болады да, мұнысын өзіне бар дәулет біледі. Бұл істің бәрі өзін көрсетпек, өзін өзі базарға салып, бір ақылы көзіңдегі ақымақтарға бәрекелді дегізбек. Осындай болар ма едік деп біреулер талпынар, біреулер осындай болама ақымақ деп күйінер. Мұнан не пайда шықты? Сыртқа қасиет бітпейді. Алла тағала қарайтын қалыбыңа, боямасыз ықыласыңа қасиет бітеді. Бұл айнаға табынғандардың ақылы қаншалық өсер дейсің? Ақыл өссе, ол түпсіз терең жақсылық сүймектікпен өсер. Һәм адам баласын өссін, өнсін деп жаратқан. Сол өсіп өну жолындағы адамның талап қылып ізденер қарызды ісінің алды әуелі дос көбейтпек. Ол досын көбейтпектің табылмағы өзіңнің өзгелерге қолынан келгенінше достық мақамында болмақ. Кімге достығың болса, достық шақырады. Ең аяғы ешкімге қас сағынбастық, өзіңнен өзгешелік беремін деп, өзін тілімен я қылықпен артық көрсетпек, мақсатынан аулақ болмақ.
Бұл өзін-өзі артық көрсетпек екі түрлі. Әуелгісі әрбір жаманшылықтың жағасында тұрып адамның адамдығын бұзатын жаманшылықтан бойын жимақтық. Бұл адамға нұр болады. Екіншісі, өзін-өзі өзгешелікпен артық көрсетпек адамдықтың нұрын гүлін бұзады. Үшіншісі, қастық қылмақ, қор тұтпақ, кемітпек, олар дұшпандық шақырады. Хам өзі өзгеше тұтатын демектің түбі мақтан. Әрбір мақтан біреуден асамын демек күншілдік. Күншілдікті қозғайды. Бұл үш түрлі істің жоқтығы адамның көңіліне тыныштық береді. Әрбір көңіл тыныштығы көңілге талап салады. Күллі адам баласын қор қылатын үш нәрсе бар. Сонан қашпақ керек. Әуелі надандық, екіншісі еріншектік, үшіншісі залымдық деп білесің. Надандық білім ғылымның жоқтығы, дүниеде ешбір нәрсені оларсыз біліп болмайды. Білімсіздік хайуандық болады. Еріншектік күллі дүниедегі өнердің дұшпаны, талапсыздық, жігерсіздік, ұятсыздық, кедейлік бәрі осыдан шығады. Залымдық адам баласының дұшпаны. Адам баласына дұшпан болса, адамнан бөлінеді. Бір жыртқыш хайуан қисабына қосылады. Бұлардың емі халақына махаббат, халық ғаламға шапағат, қайратты, тұрлаулы, ғадалат ісінің алды артын байқарлық білімі, ғылымы болсын. Ол білім ғылымы құдаға мұқтади болсын. Ғылым әуелі ғылыми ғылымға мұқтади болсын. Яғни Құдай тағала бұл ғаламды жаратты, ерінбеді, келісімменен, хикметпенен кәмелетті бір жолға салып жасады. Сіздердің ісіңіз де бір жақсылық бина қылып, арқа сүйерлік шеберлікпен болсын. Және Құдай тағала әріне жаратты. Әр түрлі пайдалы хикметті бар. Сенің де ісіңнен бір зарар шығып кеткендей болмай, көпке пайда боларлық бір үмітті бар іс болсын. Бұларсыз іс емес, бәлки бұларсыз тағат та емес. Белгілі Құдай тағала ешбір нәрсені хикметсіз жаратпады. Ешбір нәрсеге хикметсіз тәклиф қылмады. Бәрінің хикметі бар, бәрінің себебі бар. Біздің ғауым былай тұрсын, ғылымға махаббатты барларға себеп. Парыздары білмекке иштихад ләзім. Сіздер әрбір ғамал қылсаңыз, ізгілік деп қылыңыз. Ізгілікке бола хадс етіп ниет етіңіз. Ниет оның парызынан хисап. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәләмнің хадис шәрифі иннамал ағмал бинен ниет деген. Енді ниет етіңіз. Тахрат алмаққа, намаз оқымақ, ораза тұтпақ, бұл тағаттарды ниетіңіз захиранан қалыпсыз ғибадатқа жетпегендігі кемшілік емес. Сіздің батиніңіз таза болмаса, әуелі иман болып, бұл захир ғибадатыңыз иманды болған соң ғана парыз болған. Сіздің захиріңіздағы ғибадат, ғибадатыңыздағы иманның көлеңкесі, һәм сол иманның нұрланып тұрмағына көрік үшін бұйырылған. Оның үшін ғұламалар иман екеу емес, біреу. Бірақ ізгі тағатпенен нұрланады. Тағат жоқ болса күңіренетіндей, бәлки сөну қаупі де бар деген. Егер надандар ол ғибадаттың ішкі сырын ескермей қылса, соны қылып жүріп иманы сөнер деген. Менің қаупім бар, олар хас осы ғибадат екен. Құданың бізге бұйырғаны біз осыны қылсақ, мұсылмандық кәміл болады деп ойлайды. Ол ғибадат күзетшісі еді. Күзетші күзеткен нәрсенің амандығын ойлайды. Бір ғана ояу тұрмаған қас қылса, ол не күзет? Күзеткен нәрсесі қайда кетеді? Мақсат күзетілген нәрсенің амандығы, тазалығы емес пе? Ей шариғаттан хабарсыздар, қара. Бұл ғибадаттың бір үлкені намаз. Ол намаздан әуелі тахрат алмақ, онан соң намазға шұруға қылмақ. Ол тахраттың алды истинжа еді. Мұны бір берік ойлап тұр. Аяғы екі аяққа мәсіхпен бітушеді. Бұлар хәммәсі болмаса көбі ишарат еді. Истинжада көтіңізді жуасыз. Сіздің көтіңіздің ешкімге керегі жоқ еді. Оны мен сезімді тазалыққа ергендігіңіздің кәміл ықыласында көрсетіп,
ішімнің сафлығының соңында халық көрер сыртымды да пәк етемін. Һәм көзге көрінбейтін ағзаларым да пәк етемін. Бұл пәктіктің үстінде Аллаға дұға айтамын деп әзірленесіз. Енді намаздың аты салауат, дұға мағынасында деген. Аяқта, мойында болған мәсхалар, ол жумақ емес, өздері де жуылу деп көрсеткен ишараты. Намаздан әуелі құлақ қақтыңыз. Егер Алла тағаланы жоғарыда деп мәхан исфат етпесең де, бегірек созу әдепсіз болып, күнә дариясына ғарық болмақ, яғни дүние әуесіне ғарық қылмай, қолымнан тарт, яғни құтыларлық жәрдемдерінің ишараты. Онан соң қиямда тұрып қол бұлғамақ, құл қожа алдында тұрмақ. Бұқара патша алдында тұрғаннан артық Алланың қадірлігіне, өзінің ғазиздігіне, ықрарының беріктігін көрсеткен ишараты. Құблаға қарамақ. Әрине Құдай тағала ешбір орын мүмкін емес болса да, зияратын парыз еткен орынға жүзін қаратып, сондағы Құдай қабылдыққа жақын болар ма екен деген ишараты. Онан соң қиярат, яғни сурахи фатиха оқисың. Мұнда бірақ сөз ұзарады. Ол Фатих сүресінің мағынасында көп сыр бар. Рахух бас ұрмақ. Алдыңғы Құда қазірге ұқсас, ол да ишарат. Сәжделер әуелі жерде жаралғаннан ықрары, екіншісі және жерге қайтпағына ықрары, бас көтермек және тіріліп сұрау бермегіне ықрарының ишараты. Қағидат ул ахир, дұғаның ақырында Аллаға тахаят, одан тәшхадут, одан салауат, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәләмге айтпақ үшін ең ақырғы сәлемменен тауысасыз. Яғни Алла тағаладан не тілеп дұға қылдыңыз. Сол дұға қазинасы күллі мұсылмандарды ортақтастырып, оларға да сәлеметшіл тілеп, һәм рахмет тілеп бітіресіз. Бұл сөзден не ғибрат таландық.